Ассаламу алейкум, қадірлі көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар топтамасы. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Жыл басынан аймағымызда 20 адам суға батып кетті. Төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері қауіпсіздік ережелерін сақтап, тыйым салынған аймақтарға суға түсуге болмайды деп дабыл қағуда. Приозерск қаласында қызмет барысында қаза тапқан полиция қызметкерлеріне арнап ескерткіш тақта орнатылды. Қарағандылық Александр Козырский автокөліктердің ескі дөңгелектері және басқа да қалдықтардан ертегі кейіпкерлерінің мүсіндерін жасайды. Толығырақ бүгінгі топтамада. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Суға түсу маусымы басталғалы аймағымызда 8 адам батып кетті. Мәселен, өткен демалыс күні ғана 2 бала суға кетіп ажал құшқан. Төтенше жағдайлар департаментінің мәліметінше 6 жасар бүлдіршін қайыққа мініп, ағыспен ағып суға құлап кеткен. Құтқарушылар баланың өлімі ата-ана жауапсыздығынан орын алғандығын айтады. Өткен жылы аймағымызда 60 адам суға батып кетті, оның 14-ті бала. Ал биылғы маусым басталғалы көрсеткіштерде көз қуантарлық емес, себебі бір ғана демалыс күндері облысымызда 5 адам суға батып кетті. Оның екеуі бала болды. Жыл басынан аймағымызда 20 адам суға батып, бақилық болды. Бұл жайында төтенше жағдайлар департаменті өткізген баспасөз жиында мәлімдеді. Бесеуі, ғана өзіміздің техника безопасности соны қолданбағандықтан осындай қайғылы жағдайға душар болып отырмыз. Енді осы кішкене ғана мағлұмат айтып кетейін сіздерге. Суға шомылардың алдында өздеріңізді, балаларыңызды қамтамасыз ету үшін балаларға және үлкен адамдарға арналған қорғаушы жилеттер бар, соны киіңіздер. Көктем келе төтеншеліктердің жұмысы еселене түседі. Сумен қатар құтқарушылар қызыл жалынмен де арпалысады. Жыл басынан 12 орманды алқапта өрт болған, басым бөлігі темекі тұқылын сөндірмеу себебінен орын алып отыр. Адам шығынының алдын алу мақсатында төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері облыс тұрғындарына сақтық ережелерін естен шығармауды ескертеді. Орман дала өртінің өздеріңіз білесіздер, 10 000 гектар Ұлытау ауданында, екінші Нұра ауданында тіркелген. Бір орман өрті Қарағанды қаласының маңындағы орманда пайда болған. Және 41 жағдай бұл жамыл жалпы көлемі 700 гектардай. Құтқару қызметкерлері Бұқара халық арасында осыған дейін түсіндіру жұмыстарын жүргізген. Алайда аптап ыстыққа шыдамаған тұрғындар рұқсат етілмеген су қоймаларына шомылуды тоқтатар емес. Демалысқа баратын тұрғындарға төтеншеліктер қауіпсіздік ережелерін ескермеудің соңы қайғылы оқиғаға алып келу мүмкін екенін айтады. Аяжан Ералқызы, Исламбек Оспан, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. ArcelorMittal Теміртау компаниясында кезекті қайғылы оқиға орын алды. Тоқ көзінің тұйықталуынан болған төтенше жағдайда бір адам қаза тауып, екеуі ауруханаға түсті. Төтенше жағдай 18 маусымда сағат таңғы 4-те орын алған. Тоқ көзінің өшіп қалғандығынан тұйықталған желдеткіштер істен шықты. Салдарынан 1959 жылғы туған азамат оқиға орнында көз жұмған. Болжам бойынша жұмысшы газдан уланған. Қалған 2 жұмысшы Теміртау қаласының орталық ауруханасына жеткізілді. Қарағанды облысы денсаулық сақтау басқармасының хабарлауынша ауруханаға түскен 2 жұмысшы ем қабылдап үйлеріне жөнелтілген. Бүгін таңда аталмыш іске қатысты тергеу жүргізілуде. Аймақтық әдеп кеңесінде Ұлытау ауданы мен Бұқар Жырау аудандарындағы шенеуніктердің келеңсіз істері қарастырылды. Онда мердігер компания белгіленген мерзімде тиісті жұмысын аяқтамаған. Алайда құрылыс бөлімінің басшысы Жұматай Әлиакбаров қаржыны ол мекемеге толығымен аударып жіберген. Ал Бұқар Жырау ауданында қызметті құзыретін асыра пайдаланған үш шенеунік те жауапқа тартылып амнистияға іліккен. Айта кету керек, жауапсыз мамандар кейінде мемлекеттік қызметте қалған. Ұлытау ауданы Алғабас ауылдық округіне қарасты ауылда Азистрой құрылыс компаниясы мектеп салуға және осы аудандағы Тайжанов көшесінде салынып жатқан 10 үйге коммуналдық инженерлік жұмыстар жүргізуге жергілікті атқарушы билікпен келіскен. Мердігерлер тиісті жұмысты аяқтамаса да аудандық құрылыс бөлімінің басшысы Жұматай Әлиақпар ол компанияға қаржын толықтай аударып жіберген. Ал ауылдағы балалар әкімдіктің тар ғимаратында сабақ оқуда. Жұматай Әлиақпар прокурорлар іс қозғаған соң ғана жауапсыз компанияның үстіне сотқа арызданған. Жасалған шарттардың міндеттемелерін орындамаған үшін Азистрой сервис жауапкершілік серіктестігінен шарттың толық сомасы 0,1% тұрақсыздық айыбын өндіріп алуға
және мердігерді мемлекеттік сатып алуға жосықсыз қатысушы деп тану туралы талап арызбен сотқа уақытылы жүгінбеген. Осы жай анықталғаннан кейін 45 миллион ғой, соның 15 миллион қазір одан да көп жұмыстары істелді. Жалпы мектеп бітіп тұр, қалған жұмыстары есік алдын абаттандыру, яғни қоршауын орнатып жатыр қазір. Есік алдын сол асфальттау жұмысы қалды. Сондай ақ мұндай істер жылда-жылда қайталанып келген. Әдеп кеңесінің мүшелері Жұматай Әлиақпаров бастаған жұмысын аяқтасын деп келісті және бірауыздан қызметіне сәйкес емес деген тәртіптік жаза тағайындады. Келесі жол осындай шағым түссе, аудандық құрылыс бөлімінің басшысы жұмыстан шығарылмақ. Ал Бұқаржау ауданында үш шенеунік қызметтік құзыретін асыра пайдаланып қылмысты болған. Алайда олар кейінде де мемлекеттік қызметте қалған. Бізде болса коррупциямен елдер қылмыстық іс қозғалады, одан ары жұмысқа жүре береді. Ал енді түсіндіріп көріңіз ме жай адамдар осы мәселелердің бәрін? Қалай жұмыста қалды? Бұқаржау ауданы әкімінің айтуынша екі қызметкер облыс әкімдігінен ауысып келген, ал үшінші шенеунік ол іс бойынша 2004 жылы айыпталған, дегенмен әлі де ақталу үстінде. Ал бұл іс қайта қозғалғанда ғана анықталған. Егер олардың қылмыстары дәлелденсе, жайлы креслосымен қоштаспақ. Сондай ақ бұл ауданда азаматтар мемлекеттік қызметке қабылдануда конкурсқа да дұрыс өтпеген, кейбір шенеуніктер арнайы курсқа қатыспаған, тағы басқа да тиісті жұмыстар атқарылмаған. Кеңес мүшелері аудан басшысына қарамағындағылардың мемлекеттік қызметке сай лайықты жұмыс атқаруын қатаң қадағалауды ескертті. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Приозерск қаласында қызмет барысында қаза тапқан полицейлердің құрметіне арналып ескерткіш тақта орнатылды. Аталмыш іс-шара күшті құрылымның 25 жылдығына орайластырылып отыр. Марқұмдардың рухына тағзым етіп еске алуға тәртіп сақшылары мен батырлардың отбасы мүшелері де қатысты. Шараға жиналғандар марқұмдарды үнсіздікпен еске алып ескерткіш белгісіне гүл шоқтарын қойды. Ерік Шохметов Приозерск қаласында жол патрульдік полкының аға инспекторы болып қызмет атқарған. 2002 жылдың ақпан айында аса қауіпті қылмыскерді құрықтау кезінде тәртіп сақшысы ерлікпен қаза тапты. Дүниеден өткенімен батырдың есімі ұмытылған емес. Ерік Шохметов ерлігі үшін медалімен марапатталды. Марқұмның жары бүгінгі шараға арнайы шақыртылды. Жалпы Қарағанды облысы бойынша 26 полицей қызмет барысында қаза тапқан. Облыстық ішкі істер департаменті басшысының орынбасары Ардақ Ынтықбаев қазақстандықтардың тыныштығын қорғап, тұрақтылықты сақтауда ерлікпен қаза болған қызметкерлердің есімі ешқашан ұмытылмайтынын айтты. Ағымдағы жылдың 23 маусымы Қазақстан полициясының 25 жылдығы. Атаулы мереке қарсаңында түрлі іс-шаралар өткізілуде. Әрине, біз ешқашан батырларымызды ұмытпаймыз. Олардың есімдері тарихта үлкен әріптермен жазылады. Марқұмдарды еске алу шарасына Приозерск қаласының әкімі де қатысты. Нағыз батыр қылмыспен күресте қақтығыс алаңынан қашпай, қолына қару алып, шайқасқа шығады деген Қайрат Қамзин ерлік көрсеткен батырлар өз елінің патриоттары екенін айтты. Қылмыскерлермен күрес барысында қаза тапқан еліміздің патриоттарын әркез мақтанышпен еске аламыз. Бұл азаматтар мәңгі жадымыздан өшпейді. Бүгінгі күні тәртіп сақшыларын әркез біліктілігі мен дайындықтарын жетілдіріп отыру керек. Қазақстан полициясының 25 жылдық тарихында еліміз бойынша 700-ден астам қызметкерлер ерлік көрсетіп көз жұмды. Олардың барлығы халықтың жадында батыр деген атақпен сақталып қалады. Марқұмдардың рухына орнатылған ескерткіш белгілері ішкі істер департаментінің көптеген қалалық және аудандық бөлімдерінде бар. Ал 22 маусым күні Саран қаласында батырларға арналған мемориалды кешен ашылатын болады. Айыржан Ералқызы, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өзге де жаңалықтар жөнінде. Қарағандылық Александр Козырский автокөліктердің ескі дөңгелектері және басқа да қалдықтардан ертегі кейіпкерлерінің мүсіндерін жасайды. Сөйтіп ол өз жұмыстарын тұрғын үйлердің аулаларына орнатып, шаһарымызды абаттандыруға өз үлесін қосуда. Шебердің қолынан шыққан мүсіндер әсіресе кішкентай балалардың арасында үлкен қызығушылыққа ие. Ерекше ермекті табыс көзіне айналдыра білген қарағандылықпен арнамыздың түсірілім тобы танысып қайтты.
58 жастағы Александр Казырский бұрын кенші болып жұмыс істеген. Соңғы 4 жыл бойы денсаулығына байланысты демалысқа шыққан. Дегенмен ауыр еңбек үйреніп қалған азамат үйде қол қусырып бос отыра алмадым дейді. Алдымен ермек ретінде бастаған жұмысы бүгінде кәсібіне айналып отыр. Мүсін жасауға қажетті шикізатты дөңгелек жөндеу орталықтарынан алатындығын айтады. Ал қалған қажетті заттарды қарапайым қоқыстан тауып алуға болады дейді шебер. Сөзінше бір мүсінді жасап шығуға 2-3 күн кетеді. Александр негізінен өз қиялынан шыққан туындылар десе де ғаламтордан қызықты идеялар алады екен. Поэтому қала тұрғындары өз балаларымен үлкен ықласпен тамашалауға келеді. Бұл мүсіндер бүлдіршіндерге ғана емес, ата-аналарына да жақсы әсер қалдыруда. Олардың қатты қызығатыны маған екесе қуаныш сыйлайды. Мүсін шебер өткен жылы қала әкімдігі ұйымдастырған замандас байқауында қала патриоты аталымы бойынша жеңімпаз атанды. Александрдың бұл ермегіне әсіресе көршілері қатты қуанған. Азамат бұрын қоқыс астында қалған жерді тазартып, тамаша мүсіндер орнатқан. Ауланы абаттандыруда ақысыз еңбек сіңірген қарағандылықтың қылығына балалар мен қатар үлкендер де дән риза. Посмотрите, какая прелесть в нашем дворе. Қараңыздаршы, қандай ғажап аула, қаншама әдемі мүсіндер. Осының барлығы біздің көршіміз Александрдың еңбегі. Көптеген адамдар ауламызды тамашалауға келеді. Барлықтары мүсіндермен еселік суреттерге түседі. Әсіресе балалар көп келеді және олар осындай мүсіндерді көргендеріне өте қуанышты. Қарағандылықтың әуесқой қызығушылықтан басталған ермегі кәсіпке айналды. Бүгінгі таңда шеберлік жұмыстарына тәнті болған қала тұрғындары балабақшалар мен аулаларға мүсіндер орнатуға тапсырыс беретін болған. Қазір 10-ға жуық мектепке дейінгі білім беру мекемесінің ауласын абаттандыруды қолға алған. Александр алдағы уақытта қаламыздың басқа да аулаларына көрік беру үшін тынымсыз еңбек етуге дайынмын деп отыр. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жыл басынан бері Теміртау қаласында бөтеннің мүлкін заңсыз иемдену ұсақ бұзақылық көрсеткіші 30%-ға азайды. Ал жасөспірімдер арасындағы тәртіп бұзушылық саны 40%-ға кеміген. Ішкі істер басқармасы металлургтер шаһарының тұрғындарының алдында есеп беру жиынын ұйымдастырды. Аталмыш іс-шара әр 3 ай сайын өтеді. Теміртау қаласының ішкі істер басқармасы жергілікті тұрғындарға кәмелеттік жасқа толмаған балалардың ұрлық жасауы мен тәртіп бұзушылығы туралы есеп берді. Мұндай жиынға ашық сот ретінде көктем айында өтті. Ғалымжан Мақажанов Теміртау қаласының тұрғыны ретінде осындай отырыстарға жиі қатысады. Себебі сұрақ-жауап түрінде өтетін кездесудің жағымды нәтижесі болады дейді ол. Оны біз өзіміздің студенттерден көреміз. Алдында жаңағы біздің бөтен адамдар колледждің маңайынан өткен адамдар жаңағы темекі шылым шегуді шегіп тұратын не болмаса жаңағы несін қалдығын лақтыратын қазір ондайлар енді кездескен жоқ. Биыл Теміртау қаласында жол бойында 80-ге жуық бейне бақылау камералары мен арнайы жол кедергілері орнатылған. Бүгінгі күнде ұрлық жасау фактісі бойынша тәртіп бұзушылықтар 75%-ді құрайды. Қылмыстың көпшілігі жеке адамға қарсы жасалады дейді тәртіп сақшылары. Әкімшілік кодексінің 434-ші бабы бойынша ішкі істер департаментінің қызметкері далаға тасталған темекінің қоқыстан қалдығы үшін ұсақ тәртіп бұзған адамды жауап қалуға құқығы бар. Яғни бұл бапқа сүйене отырып, құқық бұзған адамға белгілі бір көлемді айыппұл салынады. Көбісі бұл заң жайлы біле бермейді. Сол себепті біз дәстүрлі түрде тұрғындармен әртүрлі жиналыстар өткіземіз. Ішкі істер басқармасы әр 3 ай сайын тұрғындарға есеп береді. Мұндай отырыстар Саран, Теміртау, Қарағанды, Шахтинск мен Абай қалаларында да ұйымдастырылып тұрады. Әр жиын өзгеше форматта болады дейді жергілікті полиция қызметкерлері. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Әлемдік спорт өмірінде 2017 жылдың ең басты оқиғаларының қатарына кірген Головкин мен Альварес арасындағы жекпе-жек болды. Орта салмақтағы қос мықтының арасындағы кездесу 42 айына белгіленген болатын. Жұдырықтасатын күн жақындаған сайын қос тарап әлем елдерін аралап баспасөз жиындарын өткізуді бастап кетті. Алғашқы жиын Англия астанасы Лондонда өтті. Айта кетейік, аталмыш кездесу туралы Сауль Альварес пен Чавес арасындағы жекпе-жек кешінен кейін ресми мәлімденген болатын. Лондонда өткен баспасөз мәслихаты көптен бері айтылып жүрген алып қашпа әңгімелердің бір нүктесін қойғандай болды. Жалпы жиында америкалық бағыттағы шоу дөрекі сөздермен емес, қос тараптан да сабырлы түрде өтті дейді бокс мамандары. Жиын соңында қос боксшы дәстүр бойынша көз түйістіру рәсімін өткізді. Ендігі баспасөз жиыны Нью-Йоркте өтетін болады. Естеріңізге сала кетейік, атышулы бұл бокс мерекесі 16-42 күні Лас-Вегастағы Тимобайл аренасында өтетін болады.
Осакаровка ауданында күшті құрылымдар мен құқық қорғау саласындағы қызметкерлер арасында спартакиада өтті. Қазақстан полициясының 25 жылдығы қарсаңында өткен бәсекеге ауданды ішкі істер бөлімі, төтенше жағдайлар бөлімі мен прокуратураның командалары қатысты. Күшті құрылымдардың арасында өткен спартакиада бірнеше спорт түрінен ұйымдастырылды. Атап айтқанда шағын футбол, қол күресі, кіртасын көтеру, арқан тартыс сияқты бәсекелер бойынша командалар сынға түсті. Қазақстан полициясының 25 жылдығына орай ұйымдастырылған жарыстың шымылдығын Осакаровка аудандық ішкі істер бөлімінің басшысы Сәбит Омаров ресми түрде ашып берді. Ашылу салтанатынан кейін ішкі істер бөлімінің жастар, сұңқар, прокуратура мен өрт сөндірушілердің құрамалары топ-топқа түсіп, жарысты бастап кетті. Алдымен мықтылық байқасқан білекті қолгүрес шеберлерінің ішінен Сергей Пензов жүзден жүйрік шықты. Кіртасын көтеруден Ербол Шакеновқа тең келер ешкім болмады. Ал арқан тартсан сұңқарлықтар алдына қара салмаса шағын футболдан жастар құрамасы бас жүлдені иеленді. 2013 жылдан бастап полиция қызметінде бастауы несінде қызметін атқарам. Спортпен шұғылданам, самбо күресімен. Кандидат мастер спорта болам, самбо күресімен. Сол бүгінгі өтіп кеткен жарысқа қуаныштым. Осылай да әрдайымды біздің ішкі істер органдарында осылай жарыстар болып тұрғанына. Жарыс соңында жүлдегерлер мен жеңімпаздарға медальдар мен басты кубок табысталды. Айта кетейік, күшті құрылымдар мен құқық қорғау саласы арасында өтетін аталмыш спартакиада енді дәстүрлі түрде өтетін болады. Жанайдар Майкен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Арнамызға келіп түскен айшықты ақпараттардың легіміне осындай болды. Қандай да маңызды жаңалықтарыңыз бен бөлісілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Ал жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.